Ақтауда 1 тамыздан бастап электр қуатын тұтыну тарифі өседі. Мамандардың айтуынша бұл уақытша амал. Қазір баға 2 теңге 97 тиынды құраса, алдағы айда тұрғындар 3 теңге 80 тиын төлеуі тиіс. Коммуналдық кәсіпорын басшылығы бұдан түсетін қаржының басым бөлігін ескірген электр желілерін жаңалауға жұмсамақ. Қазір қала аумағында электр желілерінің 70% тозып тұр. Әсіресе аптап күндері энергожүйеге салмақ түсіп, соның салдарынан шағын аудандарда апатты өшу дерегі жиі тіркеліп отыр. Қазақстан бойынша изношенностан қызыл линияда тұрғасын 6700 километр кабельді ауыстыру үшін соны ауыстырсақ қызыл красный зонадан шығамыз. Сол бір жылға көтеріледі деп осының бағасын шығарып алу үшін сол кабельді ауыстырамыз. Сонда 33-ші микрорайонның электр снабжениесі тәуелденеді.